Ипотека бойынша айтқамын ал бойынша болып отырады. Азық ішіне соғында төсіп тұр, ақша азайтып ішіне. Бірақ бұл бойынша дағы мына азыр байшыта 3 миллиард 700 мінге 3400 декрет берді. Бірақ аз, өте аз. Бұны көбейтуіміз керек. Біз айтқанымыз бір ілі мұғалім, врач емес, бүт қырғызстандықтарға тарқатыш керек. Айрықша мына шаһарларға келген үйі жоқ аренда отырған біздің жастарға бұны тарқатып төлей ала тұрған мүмкіншілігі барларға бұны тарқатуымыз керек. Бұрын мына 14-тен басталған енді 8% түсті. Азыр емі 6% қаралып отырады. Бұл абдан қиналған қатмарға ғана 6%.